Шымкентте енді қоқыс тасымалдау бағасы қымбаттайды. Қатты тұрмыстық қалдықты шығару үшін көп қабатты үй тұрғындары жан басына 102 теңгенің орнына 171, ал жеке сектор тұрғындары 120 теңгенің орнына 200 теңге төлейтін болды. Бұл қала басшыларының біраз уақыттан бері іске асыра алмай жүрген жоспарлары болатын. Мәслихаттың кезекті 17 сессиясы осы бағаны бекітіп берді. Жанар жағармай қымбаттады. Қоқыс полигоны қаладан 15 шақырым алыстады деген сылтауды айтқан шенеуніктердің тіпті қоғамдық тыңда өткізген өткізбегені белгісіз. Ең соңғы рет бекітілген, тарифтік бекітілген уақыттан бері жанармайдың қымбаттауы және минимальный расчетный показатель дейді, қоршаған ортаға төлейтін, содан естілетін эмиссияның бағаларының өсуіне байланысты жаңа қолданысқа тарифтерді ұсынамыз. Бұл жайлы үйлерге, яғни көп пәтерлі тұрғын үйлерге азаматтарына 171 теңге, адам басына жайлы емес тұрғын үйлерге 200 теңге адам басына. Заңды тұлғаларға бір текше метріне 1399 теңге 46 тиын. Оны айта кетуіміз керек, бүйерде мынау эмиссияға, қоршаған ортаға эмиссияға, яғни бюджетке түсетін шығымдар жеке тұлғалардан 14 теңгеге және заңды тұлғалардан 102 теңгеге қосымша қаражат бюджетке түсіп тұратын болады әрбір тоннасынан. Бағаны қанша көтергенменен осы саладағы келеңсіздік жойылады деп айту қиын. Техникалар талапқа сай емес, жұмысшылары жеткіліксіз, мекемелер қоқысты аптасына бір рет қана жинайды. Десе де депутаттардың біразы бағаның өсуіне қарсы болды. Бірақ биліктің сөзін құптағыштар жағы басымдық танытып, баға бекітілді. Енді оған халық не дейтінін уақыт көрсетеді. Кейінде халықпен түсіндірме жұмыстарын жүргізсеңіздер. Осыны түсіндіріп халыққа. Екі ай осы халықпен талқылап, бірінші қыркүйекте елестеттеген сонда осы түсіндіреміз. Бұл бір десеңіз, әлеуметтік желіні шулатып, заң бәріне бірдей деп жүрген қалалық жергілікті полиция қызметінің басшысы Данияр Мейірхан жұмысын жалғастыратын болды. Ұсыныста көрсетілген кемшіліктер өз дәлелін тапты, яғни осы 10-ші бұйрықтың 3-ші бөлімі 1-ші тармағында автопатруль бағыттары 8 километрге дейін болуы керек деген нұсқау бұзылып, ол бағыттар 12 және 20 километрге шейін созылып, яғни қызметкерлердің емін еркін ауытқып жүруіне ықпал жасаған. Сонымен қатар аталған бұйрықтың 8-ші тармағында қоғам тәртіпті және жол қауіпсіздігін сақтауда полицияның саптық бөліністерінің патрульдік бекеттік жасақтарының орналастыру ведомствосын саптық бөлініс командирімен бекітіледі деп көрсетілген. Алайда аталған талап өрескел бұзылып, орналастыру ведомствосы Шымкент қаласы істер басқармасы жергілікті полиция қызметі басшылығымен бекітіліп отырған. Яғни ағымдағы жылдың 1-ші және 10-ші ақпан аралығында прокуратура тарапынан тексеру барысында бұл өз дәлелдерін тауып отыр. Міне осыншама келеңсіздігі бар полицейді жұмыстан босату туралы облыс әкімі Жансейіт Түймебаев қалалық мәслихат депутаттарына жолдаған хатын не себепті кері қайтарып алғаны белгісіз. Әйтеуір мәселені тұрақты комиссияның отырысында талқылаған депутаттар сессия барысында күн тәртібінен алып тастады.